Қайырлы таң, қымбат көрермендер, эфирде жаңа күннің кезекті таңғы кофедары. Бүгінгі біздің сұхбаттасатын қонағымыз танымал әнші Ерболат Ержанбаев. Қайырлы таң, Ерболат, қош келдіңіз. Қайырлы таң, тағы да сіздермен жүздескеніме қуаныштымын. Қош көрдік. Ұлыстың ұлы күнінде өзіңізбен қайта қауышқанымызға біз де қуаныштымыз. Жалпы ұлыстың ұлы күнін қалай атап өтесіз? Ұлыстың ұлы күні біздің барша қазақ елінің үлкен мерекесі ғой. Сондықтан отбасымызбен, туған-туысқандарымызбен жиналып, алаңда тігілген киіз үйлерге барып, ұлттық тағамдарымызды әзірлеген соларды, солардан ауыз тиіп дегендей. Негізі жалпы отбасылық мереке болады біздің үйде. Ерболат, енді сіздің әлеуметтік желіңізден Санкт-Петербургқа барғаныңызды көрдік. Жалпы ол жаққа баруыңыздың себебі де бар сияқты. Денсаулығыңызға қатысты жағдайлар болыпты. Және де сол жақтағы қазақтармен өзіміздің қандас бауырларымызбен кездесіп қайтқан екенсіз. Санкт-Петербургқа барған себебім алдағы бір концерттер жоспарлағанбыз. Мен жеке шығармашылық кешімді. Бұйыртса болады, күндері белгіленген. Денсаулығым Аллаға шүкір жақсы, бір қалыпты. Біздің жаңа қазақ бауырларымыз жаңа ұшақтан түскеннен бастап аяғымызды жерге тигізген жоқ. Барып жаңа ресторанға апарып, одан кейін біздің ұлттық тағамдарды пісіргізіп, дайындатып, сіздер енді Қазақстанның етін жеп жүрсеңіздер, мінекей Санкт-Петербургтың еті деп бізге дайындап берген, керемет күтіп алды. Риза болдым, өте бауырмашыл кәдімгідей. Былай айтқанда, бір бірін жақсы тартады екен де ол жақта. Қазақ екен ұмытпай жүргеніне шүкіршілік етеміз. Ерболат, енді сіз гастрольдік сапарларыңызға қарамастан, тығыз уақытыңызға қарамастан бізге келіп сұхбат беріп отырсыз. Жалпы концерттеріңіз қалай болып жатыр? Гастрольдік сапарлармен жүрміз Қызылорда облысында. Өзім туған жерім бар. Қазіргі енді рухани жаңғыру деп атады ғой. Сол рухани жаңғырумен ауылдық жерлерімізге барып, туған жерде қаншама ағаларымыз, апаларымыз көрген жоқпыз. Сол себептен барып өзіміздің мақсат деген топ бар, бірге барып ән кешімізді беріп қайтқанбыз. Енді Алла берсе, тағы да мына Шымкент облысы бар, Жамбыл облысы бар дегендей. Сол алдағы жоспарда сондай концерттермен аралап, қолдан келгенше елді қуанту. Ерболат, енді қазіргі таңда сіздің тыңдармандардың жүрегінен орын алып жатқан махаббаттың аты махаббат бейнебаяныңыз көрермендерге жол тартты, жақсы тыңдалып жатыр. Жалпы одан бөлек енді бейнебаян түсіретін әндеріңіз бар ма? Жалпы одан бөлек басқа әндерге бейнебаян түсіріп те қойған шығарсыз? Қазақ қыз деген әнге бейнебаян болады. Құдай қаласа, Айсәуле Бейсенқанның сөзіне жазылған Мақсат Ынтықбаевтың әні. Алдағы уақытта жаңағы өзіміздің аруларымыздан кастинг жариялап, сол клипке келетіндей қазақы киімдеріменен сондай болса деп ойлаймын өзім енді. Өйткені ол әннің сөзі де кішкене ауыр сөздер, аталы сөздер дейміз ғой. Сол үлгі болатындай бір клип болса екен деп ойлаймын бейнебаян. Өйткені қазір небір жағдайлар болып жатыр ғой енді. Қазақтың қыздарына бәріне топырақ шашқан емес. Үстері жабық жүрсе екен деймін. Әрбір қазақтың қызы қаракөз қарындастарымыз ғой. Кейде көргенде жаның ашиды. Әттеген-ай, неге бұлай болды екен деп. Енді ешкімнің тәрбиесіне қол сұқпаймыз ғой былай айтқанда. Былай егер сырттай ішің ашиды да, сол себептен бір тәрбиелі бір бейнебаян болса екен, содан бір сол бейнебаянды көріп тәрбие алатындай болса екен деп армандаймын. Сол Құдай қаласа ниетім солай да. Қазақтың қызы дегенде енді бәрі әдемі ғой біздің қазақтың қыздары. Енді ешқайсысын бөліп жара алмаймын. Өйткені анау режиссерға да байланысты, камерада бір қыз әдемі болғанмен басқаша көріну мүмкін. Ал енді түрі онша емес деп айтуға енді аузым бармайды. Кейбір қыздар болады, ана фотогеничная дейді ғой. Сол әдемілер болса, енді бәрі әдемі ғой. Бұйыртқан аламыз Құдай қаласа. Жақсы ойнау білетін, камерадан жасқанбайтын сондай бір қыз болса. Енді ол жерде бір ғана қыз ойнамайды, көптеген қыздар ойнайды бейнебаянда. Ерболат, енді сіздің көптеген әндеріңізді өзіңіздің досыңыз, белгілі ақын Айсәуле Бейсенқан қызыңыз жазып отыр дедіңіз. Жалпы одан бөлек қандай ақындармен, композиторлармен жұмыс істеп жатырсыз? Қазіргі таңда енді
көп менің осы жазып жатқан әндерімнің сөзін жазып жатқан ақын қазақтың аяулы қызы Айсәуле Бейсенхан. Одан кейінгі ақын досым бар, менің де біраз әндерім сөзін жазған Қуаныш Жаманқұлов деген жігіт. Осы екі кісі қазір қатты шығармашылық байланыстамыз. Ерболат, енді жоспарларыңызбен бөліссеңіз, алдағы уақытта қандай жоспарыңыз бар осы гастрольдік сапарлардан бөлек? Бұйыртса, осы күз айында деп жоспарлап отырмын. Сахнада жүрген енді 14-15 жылдың көлемі болып қалды. Осы уақытқа шейін қаншама әндер жазылды, қаншама ел білетін әндер орындадым. Сондықтан енді күтіп жүрген біраз көрермендер бар, тыңдармандар бар, жазып жатады. Бір қуаныштарға барсақ айтып жатады, қашан сенің концертіңде біз гүл беріп жатамыз деп. Бұйыртса, ол күндерден болып қалар. Енді әр әншінің арманы ғой, Республика сарайында концерт беріп, ол жыл сайын беруге де болады. Бірақ енді сапалы да болған дұрыс шығар. Келесі болашақ жастарға үлгі болатындай бір кеш болса екен. Мен енді кешімді айтайын, енді шоу болмайды. Сырда туғаннан кейін сыр елі дейміз ғой, қасиетті Қармақшы, Қызылорда облысы Қармақшы ауданы, Қорқыт бабамыздың жатқан жері. Біздің енді ауылда 100 жырау шыққан елді мекен ғой, оны айтпасқа енді көріп отырған ағаларымыз болса, неге бір ауыл туралы бір айтпады деп айтар. Бала күнімізден бастап домбырамен сырдың термелерін айттық, сырдың сұлулап мақамдарына салдық дегендей. Өнерге солай келгенмін негізі. Содан кейін барып бір Дүйсен ағамыз айтып еді, бір күні ауылға барып сахнада концерт беріп жатырмыз ғой, сосын бір үлкен атамыз айтты, Дүйсеке осы Ерболат соңғы уақытта терме айтпай жүр деп. Сөйтсе Дүйсен ағамыз да тілге шешен ғой енді, Алматыға барып доллар көрген бала сен домбыраңды қайсың дегендей. Иә, одан аулақпыз енді. Құдай қаласа сол жеке ән кешімде осы Республика сарайында біраз бір термелердің басын қайыратын боламын. Әлде де дайындалып жүрмін енді, күнде үйде домбырамен жаттығып дегендей. Сырдың мақамын салу кез келген әншінің қолынан келе бермейді деп ойлаймын. Өйткені ол термені айту үшін сол сырда туылу керек, сол топырақты сезіну керек. Енді мақтанбаймын енді, бірақ енді мақтануға тұрарлық дүние ол. Әрбір әнші сол сырдың қаншама сөзін арқалап жүрудің өзі оңай емес. Небір даналы сөздер бар Тұрмағанбет атамыздың. Жаңа дос туралы айтып жатырмын ғой, Айсәуле Бейсенханмен жазған. Енді ол өзімнің басымдан өткен бір оқиғалар болатын. Тұрмағанбет атамыздың мына бір сөзі қамшы болды да, маған түрткі болды. Дүние дейді да, дүние тұрсаң өтер, жүрсең өтер, бақтайса ер жігітті төмендетер. Кеткен соң басыңнан бақ, астыңнан тақ, кейбір дос босағаңды көрмей кетер дейді. Осы сөзді айтып кішкене рухтанып аламын. Содан кейін шыққан ән ғой енді, дос туралы. Бұйыртса енді тыңдайсыздар, үлкен сахналарға алып шығамын бұйыртса. Ерболат, енді осы орайда көрермендерімізге таңғы тілегіңізді жолдасаңыз. Ассалаумағалейкум, баршаңызға қайырлы таң. Бүгінгі бастаған істеріңіз берекелі болсын, арайлап атқан таң әрқашанда шуақты болсын, жарқын болсын, отбасыларыңызға тек қуаныш болсын. Бүгінгі наурыз мерекелеріңізбен шын жүрегімнен құттықтаймын. Наурыздан наурызға аман есен жете берейік. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Ерболат, бүгін бізге алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көптен көп рахмет. Сізге тек қана шығармашылық шабыт тілейміз. Алдағы жоспарларыңыз тек қана жүзеге аса берсін. Ал құрметті көрермендер, бүгінгі біздің сұхбаттасқан қонағымыз танымал әнші Ерболат Ержанбаев болатын. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын.